Ассаламу алейкум ағай, менің атым Өркен эфирде блогерлер бағдарламасы. Қайбір жылы қыдырып Шанхай деген қалаға бара қалдық. Сонда қазақ екенімізді пәлсіндік пе әйтеуір. Сонда болашақпен оқып жатқан балалардың біреуін тауып алып, рұқсатсыз пәтеріне кіріп алдық. Өзімізше ақша үнемдеп жүрген түріміз. Ал олар өзінше қонақ күтіп жүр. Жалдамалы пәтер Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген 5 жігіт. Ағалымызға басып әңгіме айтқымыз келіп ақ тұрып еді, сонда бір жігіт былай деп қалды. Қызық болсын, осы кездесу отырған бесеуімізде кемі 6 тіл біледі екенбіз. Қазақ, орыс, түрік, ағылшын, қытай. Өз-өзінен одан бөлек біреуімізде араб, біреуімізде испан дегендей. Сүйтті де шайын ұрттап жіберді. Содан кейін не болған енді тыңдайсыз. Оллахи әде айтқан жоқ. Біздің 2.5 тілді екенімізге нұқыған да жоқ деймін. Түсіндік, жым болдық. Содан оларды таң атқанша сөйлетіп қойдық. Міне, осындай жастар бар кезде Қазақстанның болашағы бар дегенге мен шынымен сенемін. Дем бердік. Осы тұстан әңгімемізге қазір Британияда оқып жатқан Әсия Бағдәулетқызы араласады, енді демді шығарады. Қазақстанда кез келген адамның әрекетсіздігін бетіне басып көрмішші, мен не істей аламын дейді. Өздерін шарасыз, дәрменсіз сезінеді. Кез келген кедергіні үлкенді кішілі сәтсіздіктің бәрін тағдырға, құдайға, қоғамға жауып қойып жүре береді. Батыстағы адамдардың бір айырмашылығы, бұлар өмірінде нендей оқиға болса да өздерін жауапты сезінеді. Сол түсініктен қоршаған ортаға, жалпы дүниеге деген жауапкершілік өсіп шығады. Соның бір ғана мысалы recycle. Бізде кейбір жылдары бөтелкеге, қағазға, тағы басқа бөлек қоқыс шашып орнатып көрген. Кейін оның бәрі жайына қалды. Тіпті тұтынушы реттеп салайын деп ниеттенген күннің өзінде ненің өңдіретінін, ненің өңдірмейтінін де дұрыс біле бермейді. Жалпы мен жауаптымын, менің қолымнан келеді, мен күресемін, мен жеңемін дейтін идеология бізге жетіспейді. Өзінен табысты біреуді көрсе, оның жағдайы жақсы ғой, оның танысы мықты ғой деп сылтауыз дейді. Бұл ғана емес, қорқатын дүние бар әлі. Мысалы, Жандос Құсайынов деген режиссер досым мынадан қорқады екен. Бұл жақсы ма, жаман ба білмедім, оны енді өздерің шешесіздер. Мені қазір қатты қорқытатын нәрсе, ажырасқан адамдардың бақытты отбасы туралы көпке ақыл айтып, кедейлердің байлыққа жету жолын көрсету. Мені соған сендірген қулардың өлермендігінен гөрі, тренингті талғамай жұтатын оқырманның деңгейі шошытады. Адам минутына 250 сөз айта алады екен, 500 сөзге дейін тыңдай алады. Тыңдау дегенде бекерден бекер жақшаға алып тұрған жоқпыз. Көбінде біз тыңдаудан гөрі жай естиді екеміз. Бұл дегенін өкінішке орай жақсы емес. Әтірсе журналист болсаң. Бұны айтып отырған белгілі журналист Нұрбек Бекбау мырза. Енді тыңдаңыз. Мысалға сұхбат болып жатыр. Сен спикерден қазіргі әңгімеге қатысы жоқ сұрақты қойып қаласың, немесе әлгінде ғана айтылып қойғанға мағыналас тағы бір сауал қойып жатасың. Бұл көбінде сценарийге жабысып алудың кесірінен болады. Сценарийден ауытқымау керек деп отырып, оның көп әңгімесін тыңдай алмайсың. Дұрыс жоспарды ұмытып, әңгімемен бірге ағу керек. Сосын сұхбат кезінде сол кезде ашуландыңыз ба деп сұрақ қойып жатамыз. Бұл дегенің аузына шайнап беру ғой. Ол не дейді? Иә, ашуландым дейді. Бітті. Дұрыс сол кезде өзің қалай сездің деп сұрасаң ғой. Ол кезде бар ғой деп әңгіменің тиегін ағытар еді. Керек жерінде бұрып отыр. Болды. Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың парламент палаталарының бірлескен отырысында сөйлеген сөзін тыңдап шықтым. Елбасы өте маңызды мәселелерді шешуге бағытталған 5 ұсынысымен таныстырды. Олар тұрғын үй мәселесі. Бұл бағытта 7-20-25 бағдарламасы ұсынылды. Бұған сәйкес жұмыс істейтін кез келген азамат 7% жылдық мөлшерлемемен 20% алғашқы жарнамен 25 жылға дейін ипотекалық несие рәсімдей алатын болады. Екіншісі, айлық жалақысы 25 айлық есептік көрсеткіштен төмен жалақы алатын азаматтардың жеке кіріс салығын 1% төмендету. Бұл дегеніміз жалақы мөлшері 50 мың теңге. Азамат бұған дейін қолға 45 мың теңге алып келсе, енді 49.500 теңге алатын болады. Үшіншісі, студенттерге грант мөлшерін 20 мыңға арттыру. Төртіншісі, шағын кәсіпкерлікті қолдау мақсатында оларға берілетін микрокредит мөлшері тағы да 20 миллиард теңгеге артады. Бесіншісі, елді газдандыру мәселесі. Қызылорда облысы Қараөзек елді мекенінен Жезқазған, Теміртау, Қарағанды арқылы Астанаға газ құбырын тарту жоспарланып отыр. Бұл жоба сәтті жүзеге асқан жағдайда 2.5 миллион тұрғын газбен қамтылатын болады. Хош, бүгінгі айтарымыз бітті. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз. Аман, сау болыңыздар.